Дін атын жамылған жат пиғылды ағымдар қатары күн сона бартып келеді. Барша адамзатқа қауіп төндірген зорлық зомбылықтың алдын алу үшін жастардың діни сауаттылығына баса назар аудару қажет. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 5-ші съезі барысында Франция митрополиті Эммануэл Адамакис осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша мектептер мен жоғары білім ордаларының басым бөлігінде дінге қатысты сабақтар жоқ. Осылайша жастайынан дұрыс бағытта тәрбие алмаған бала рухани құндылықтарынан хабарсыз болып, лаңкестік әрекетке баруы әбден ықтимал. Мұндай ой бөлісу алаңдары дін тақырыбындағы өзекті мәселелерді шешуде маңызды рөл атқарады. Айталық кезерген ұйым өздері туралы үгіттеуді жастардан бастайды. Сондықтан біз мектептен бастап діни сауаттылығын ашуымыз керек. Зерттеушілер сараптамасынан өткен оқулықтар шығарсақ тіпті жақсы болар еді. Сондай-ақ бұл бағытта барша тұрғындарға арналған тәрбиелік сағаттар өткізуіміз тиіс.